Бұл халықаралық деңгейге көтерілген Супербол жобасының гранд финалы Шымкент қаласында өтті. Қырғызстан, Өзбекстан мемлекеті және еліміздің түкпір-түкпірінен іріктелген жас өспірімдердің ойынын қызықтауға бұл жолы жұртшылықпен бірге кәсіби спорт клубтарының өкілдері де көп жиналды. Биыл іріктеуге қатысқан 150 баланың ішінен мамандар 50 баланы таңдады. Олар екі командаға бөлініп, екі ай бойына тынымсыз жаттықты. Оның біріне кезінде ұлттық құрама сапында ойнаған Вахид Масудов, екіншісіне ала доптың шебері Дмитрий Агай бапкерлік жасады. В этом году этот проект отличается тем, что... Бұл жылғы ерекшелік жоба барысында екі команда жасақталды. Бұған дейін тек бір топпен шектелетінбіз. Мұндай өзгеріс кәсіби спортшы болуды армандаған үміткерлерімізге зор мүмкіндік бермек. Еліміздегі бірегей жоба осымен 3-ші жыл қатарынан өткізіліп келеді. Реалити шоу 16-25 жас аралығындағы жас футболшылар үшін шеберлігін шыңдаудың таптырмас алаңына айналды. Биылғы іріктеу кезеңі елімізден бөлек Бішкек пен Ташкент қалаларында да өткізілді. Оған 2000-ға тарта өрен қатысқан. Ресейдің, Өзбекстанның, Қырғызстанның топ клубтарының өкілдері келді. Бақылайды скауттары, сондай-ақ біздің отандық клубтарымыз бар. Олар да бақылайды және ұнағандарына келісімшарт ұсынады. Енді кішігірім минсайт ретінде айтайын, ойынға дейін-ақ келісімшартын дайындап отырған клубтар баршылық. Елімізде осы жобаның арқасында балалар мен жасөспірімдер футболының дамуына ерекше жағдай жасалып отыр. Суперболға бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі аясында қаржылай қолдау көрсетіліп келеді. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Шымкент.